барлықтарыңызға алейкум! қазақстан тарихындағы ең белді де беделді өкілдерінің бірі ахмет байтұрсыновтың қазақ халқының қатарына шыққан бірінші және тұңғыш большевик әлиби жангелдин және большевиктер партиясының көсемі владимир ленинмен кездескені туралы сіздерге мәлім осы кездесу кейін қазақ тарихына қазақстан тарихына өте зор ықпал алып келді осы кездесуді ұйымдастырған 20-шы ғасырдың басындағы қазақ халқының тарапынан шыққан ең мықты да беделді интеллигенттердің бірі байкадам каралдин еді өкінішке орай бүгінгі таңда байқадам каралдин туралы көптеген қазақ білмейді сондықтан да осы білімсіздікті осы білмегенімізді жою үшін менің ака жетпіс тоғыз менің жерімнің тарихы атты қазақ тіліндегі каналымда байқадам каралдин туралы бейнероликті жариялап отырмын Заходите, смотрите, ссылка на мой казахский канал, смотрите в описании к данному видеоролику. О таком известном представителе казахского народа, как Байкадам Каралдин, мы с вами должны знать, потому что их вклад в историю Казахстана, в историю и развитие казахского народа более чем весом. Светлые имена казахских лидеров должны восстанавливаться, должны возвращаться, и мы должны о них только помнить и восхищаться.